Ал Ресейде коронавирус жұқтырғандар қатары күн санап артып барады. Індет әсіресе Мәскеу мен Санкт-Петербургті көп айналдырып тұр. Эпидемиологтар инфекцияның қайта өршуін коронавирустың жаңа штамдарының пайда болуы және күз келіп күннің суытуымен байланысырады. Ресейде 42 айының соңында коронавирус тумау және тыныс алу ағзалары инфекцияларының таралуы күшейді. Кейінгі аптада елде тумау мен жедел респираторлық вирустық инфекцияны жұқтырғандар саны 50%, ал COVID-19-ға шалдыққандар 30%-ға артты. XEC штамы алдағы қыста коронавирустың басым нұсқасы болу мүмкін, дейді эпидемиологтар. Жаңа штам омикронның бір түрі, бірақ бұрын коронавирустың басқа түрімен ауырған адамдарда жаңа дертке қарсы иммунитет болмайды. Яғни қысқа мерзімде ковидпен қайтадан ауыру мүмкін. Ал симптомдары әртүрлі болуы ықтимал. Бұл жаңа штам аса сезімтал ағзалар үшін қауіпті. Біз әлсіреген басқа аурулары бар науқастар туралы емес, генетикалық жағынан ағзаның өзіндік ерекшеліктер туралы айтып отырмыз. Бірақ мен ойымша енді жаңа пандемия коронавирустан болмайды, басқа вирус түрінен болады. Коронавирустың жаңа нұсқасы бұрынғы штамдар сияқты түрлі аурулардың асқынуына себепші болуы мүмкін. Ол мысалы қанның ұйуы, инсульт, инфаркт сияқты ауруды тудыруы ықтимал, дейді дәрігерлер. Мамандар сондай-ақ вирус түрленіп өзгерген сайын бақылау жүйелерін анықтап, емдеуге болмайтындай штамның пайда болу қаупі артып келе жатқанын да айтады. Қалай дегенмен жергілікті билік қазір карантин шараларын енгізуге ниетті емес. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден 24 кезет.